Сәлем достар, бүгін сіздермен кивидің адам денсаулығына пайдасы туралы айтамыз. Парақшаға тіркеліп, лайк басыңыз. Киви ол дәмді, тіл үйіретін жеміс. Кивидің дәмді ғана емес, адам денсаулығына әсері де өте көп. Кішігірім 2 кивидің құрамындағы С витаминінің тәуліктік нормасы 230%-ға тең. Апельсинге қарағанда дәрумен мөлшері 2 есе көп. Ал С витамині иммундық жүйені ынталандырады. Сонымен қатар С витамині темірдің жақсы сіңірілуіне және жаралардың жылдам жазылуына ықпал етеді. Киви құрамында көптеген витаминдер бар. В тобы В1, В2, В6, В9, А және ПП. Оның құрамында минералдар бар: калий, кальций, магний, мырыш, марганец, хлор мен күкірт, фтор, фосфор және натрий. Кивидің құрамында холестеринді төмендететін және адамның иммунитетін нығайтатын әлеуетті антиоксидант Е дәруменінің бірегей майсыз формасы бар. Кивидің құрамындағы бар дәрумендерге жеке-жеке айтып өтейін. Құрамында серотонин көп. Киви жемісінде серотониннің өте көп болуы бұл жемісті ас қорыту және жүрек тамыры жүйесі үшін өте пайдалы етеді. Серотонин есте сақтау қабілетін, көңіл күйді жақсартады және ақпарат қабылдауды ынталандырып, тәбетті қалыпқа келтіреді. Құрамында магний мен калий бар. 2 кивиде шамамен 30 мг магний бар. Ал бұл жүйке мен бұлшықеттердің жұмыс істеуі үшін маңызды зат. Сондай-ақ киви калийге бай. Онда калий мөлшері бананға қарағанда 2 есе көп. Ал кивиді үнемі тұтыну қан қысымын реттейді. Инсульт және бүйрекке тас жиналу қаупін төмендетеді. Сондай-ақ остеопороз бен жүрек қан тамырлары ауруларының алдын алуға көмектеседі. Аста 1 киви жеу қанды сұйылтып, аспирин секілді тиімді. Тыныс алу үшін пайдалы. Зерттеулер көрсеткенде кивидің құрамында С витамині болғандықтан ол тыныс алу органдарын ауыртпалықшылықтарын жеңілдетіп, жөтелден және демігуден арылтады. Көру қабілетін жақсартады. Кивидің құрамында жасқа байланысты болатын көру қабілетінен айырылуға жол бермейтін фитохимиялық лютеин бар. Лютеин сондай-ақ көзімізді еркін радикалдылардан зиянды әсерінен қорғайды. Адам ағзасы лютеинді өздігінен синтездей алмайды. Сондықтан оны тек тағаммен ғана ала аламыз. Сонымен бірге киви жүкті әйелдер үшін қажетті жеміс. Оның құрамында жатырдағы қан жасушаларын өндіруге қажетті фолий қышқылы өте көп. Бұл экзотикалық жеміс еркектерге де пайдалы. Кивидің амин қышқылдары аргининнік импотенцияны емдеу мен алдын алуда қолданады. Сіздермен ақпарат бөліскен Адам тағам. Денсаулықтарыңыз мықты болсын.